Саламатсыздар ма оқушылар? Қазақ тілі сабағын бастайық. Сабағымызды бастамас бұрын сұрақтарға жауап беріңіздер. Давайте попробуем ответить на вопросы. Табиғат құбылыстары деген не? Что такое природное явление? Күн райы болжамына тән қандай сөздерді білесіздер? Какие слова вы знаете, которые касаются погоды? Бүгін ауа райы қандай? Какая сегодня погода в Таразе? Жайсыз күн қандай болады? Какой бывает неблагополучная погода, то есть день? Жақсы балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы аймақтар табиғаты, погода в районах, то есть в регионах. Сабақтың мақсаты сөздерге қосымшаларды дұрыс жалғау, қосымша жалғау кезінде үндестік заңын сақтау. Енді сабағымыздың жаңа сөздерімен таныс болайық. Жаңа сөздерді сөздік дәптерге жазып, жаттап аламыз. Записываем новые слова в словарную тетрадь и выучим. Теперь повторяем за мной. Был, в этом году. Боран, буран. Түске дейін, до обеда. Түстен кейін, после обеда. Еру, таять. Ұзақ, долгий, долго. Үнемі, всегда, постоянно. Жиі, часто. Кемпірқосақ, радуга. Так, и теперь давайте попробуем определить по картинкам новые слова. Буран. Это что за слово? То есть буран, да? Запоминайте картинку. Дальше будет задание по этим картинкам. Так, солнышко светит. То есть это түске дейін. Это до обеда. А когда солнышко красное, то түстен кейін. Это после обеда. Четвертая картинка, там тает снег, да? Еру, таять. А в пятом у нас радуга, это кемпірқосақ. Запомнили? Теперь ваше первое задание. Айталам, это устное задание. Вы должны будете это отправить мне голосовым сообщением. Если вы заметили, тут таблица. В таблице есть и картинка, которая предыдущая, и русские слова. К тому же еще и казахские. У вас должно получиться правильное предложение. Например, кеше – это вчера. Первая картинка. Что за картинка? Буран, да? Буран. Как будет на казахском? Потом слово русское. Это сильно. Как переводится слово сильно? И дальше идет турдо. Значит, у нас одно предложение тут должно получиться. Кеше боран қатты турдо. Следующее. У вас, дальше я подсказала первое, у вас должно получиться остальные 4 предложения. Это устное задание. Дальше. Теперь слушаем текст. Менің есімім Ерік. Меня зовут Ерик. Ақтөбеде тұрамын. Живу в Актюбинске. Биыл қыс суық. В этом году зима холодная. Аспан үнемі бұлтты болып тұр. Небо всегда пасмурное. Жиі жел тұрады. Буран соғады. Часто дует ветер и буран. Қар өте қалың жауады. Снег всегда падает очень густо. Синоптиктердің айтуынша, биыл қыс ұзақ болады. По словам синоптиков, в этом году зима будет долгой. Теперь девочка. Менің есімім Айнур. Мен Түркістанда тұрамын. Меня зовут Айнур. Я живу в Туркестане. Біздің аймақта қыс жылы болады. В нашем регионе зима очень теплая. Күн ашық және тынық. День ясный и тихий. Жерде әлі қар жоқ. На земле еще нет снега.
Қар түске дейін жауады да, түстен кейін еріп кетеді. До обеда, если падает снег, то после обеда уже тает. Синоптиктердің айтуынша, биыл оңтүстікте қыс жылы болады. По словам синоптиков, в этом году на юге будет тепло. Теперь, дети, скажите мне, где живет Ерик, а где Айнур? Теперь, как вы заметили, есть ли разница в погоде в регионах? То есть в Актюбинске зима холодная, а в Туркестане теплая, да? Так, жақсы балалар, ендеше бүгінгі наше правило, сегодняшнее правило, это антонимдер. Мы знаем, да, что такое антонимы, но мы не знаем, что такое антонимы на казахском. Антонимдер мән мағынасы бір-біріне қарама-қарсы қолданылатын сөздер. Но антонимы это слова различные по звучанию и написанию, имеющие противоположные лексические значения. Например, ақ это белый, қара это черный. Жақсы хороший, жаман плохой. Жарық светлый, қараңғы темный. И так далее. Дальше синонимы. А что такое синонимы? Синонимдер тұлғалары әртүрлі, мағынасы жақын сөздер. Синоним это различные по звучанию и написанию, но имеющие похожее лексическое значение. Например, әдемі, әсем, көркем, сұлу. Вот это все 4 слова обозначают слово красивый. Еще бай, ауқатты, дәулетті, қорабалы, әлді. Это все 5 слов обозначают слово богатый. Әйгілі, атақты, белгілі. Вот эти 3 слова обозначают известный. Точно такие же слова есть и в русском языке. Жақсы балалар, теперь у вас второе задание, которое вы должны будете делать, это письменно. Үшінші тапсырма, 29-ші бет. Вам даны слова. Найдите, напишите антонимы к этим словам. Қарама-қарсы мағынасын жазыңыздар. Ендеше, все, что вы должны сделать, это бірінші сөздер жаттау, выучить слова. Потом первое задание, бірінші тапсырма, кесте бойынша сөйлем құру, то есть по таблице составьте предложение, да? Но это устное задание, вы должны будете отправить голосовым сообщением. А следующее задание, это третье тапсырма, 29-ші бет, это найти антонимы данных слов, которые вам было. Тапсырмалар түсінікті ме? Ендеше сабақ аяқталды, сау болыңдар.